Елордада бірқатар өндіріс ошақтары бүгіннен бастап жұмыстарын қайта бастады. Бұл мегаполистегі шағын және орта кәсіпорындарды карантиннен шығарудың алғашқы кезеңі. Дегенмен қызмет көрсетуге рұқсат берілген мекемелер санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды қатаң сақтауға міндетті. Әріптесім Алмас Амангелді жұмысы жанданған мекемелерді аралап, қауіпсіздік шараларын бақылап қайтты. Алмас, сонымен ұзақ мерзімді демалыстан кейін жұмысын қайта бастаған компаниялардың саны қанша? Я бүгін бас қаланың тамырына қан жүгіріп, Нұрсұлтандағы шағын және орта кәсіп нысандарының шамамен 20% қызметтеріне қайта кірісті. Аптаның алғашқы күнімен 100 мыңға жуық адам жұмыстарына қайтып оралды. Дегенмен бәрі бірде қызметке кірісіп кеткен жоқ. Кейбірі қашықтан жұмыс тәсілінде жұмысын жалғастырса, енді бірін жұмыс берушісі таба алмай отыр. Мысалы, мен барған көлік жуу кешенінің әкімшісі карантиннен кейін ұжымның тең жартысын жоғалтып алғанын айтуда. Бір ай бойы жұмыс істеген жоқпыз ғой. Ол кезде шығынымыз көбейді, мынау жұмыскерлерімізді өзіміздің жаңа қатысуымызбен жаңа оларды продуктісін несін әперіп кетіп қалмасын, соның өзінде жартысы жоқ, жартысын жоғалтып алдық десем болады. Енді олардың бәрін, ондай жұмыскерлердің бәрін үйретіп не қылу қиынға соғады. Біздің бәріне бетіне маска, қолдарына қолғап кигізіп, машинаның арасы 2 метр болу керек. Одан кейін барып адамдарды тек жазылу жүйемен қабылдаймыз. Иә, карантин кезінде жұмыс істейтін компанияларға қойылатын басты талап жедел штаб бекіткен жұмыс алгоритмін орындау. Ал алгоритмде көрсетілген талаптар тізімі аз емес, маңызды дегендері бұл жұмыскерлерді қызметтік көлікпен орталықтандырылған тәсілмен жұмысқа жеткізу және үйлеріне тарату. Технологиялық процеске немесе қызмет көрсетуге қатынаспайтын персоналды қашықтан жұмыс режиміне ауыстыру, жұмыскерлерді бетперделер, антисептиктер және басқа да дезинфекциялық құралдармен қамту. Сонымен айта кету керек, бүгіннен бастап Елордада алғашқы кезекте өнеркәсіп ошақтарының жұмысы жанданады. Құрылыс және жол құрылыс саласындағы компаниялар, құрылыс және қосалқы бөлшек дүкендері, көлік салондары мен жөндеу орталықтары да қызметтеріне қайта кірісе алады. Ал екінші деңгейлі банктерге штат санын 50%-ға дейін шектеп, сағат 9-дан 16:00-ге дейін ғана жұмыс істеуге рұқсат. Нотариустер алдын ала жазылу бойынша ғана қызмет көрсетеді. Қоғамдық тамақтану нысандарының жұмысы тек өзімен алып кету және жеткізу қызметімен сағат 22:00-ге дейін ұзартылды. Айта кету керек, кәсіпорындарға жұмыс істеуге рұқсат берілгенімен қаламызда карантин әлі жалғасуда. Бұл мекемелер тек қала ішінде жүріп тұруға рұқсаты бар азаматтарға ғана қызмет көрсетеді. Ал қалған тұрғындардың тапсырысын үйге жеткізу арқылы ғана орындай алады. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Эфир тізгіні өздеріңізде. Рахмет, айта кетейін, Алмас Амангелді бізбен байланыста болды. Алматыда да бірқатар кәсіпорын жұмысын бастады. Атап айтқанда нотариус қызметтері, құрылыс, азаматтық үкімет ұйымдары, көлік жөндеу орталықтары және тағы да басқалары. Карантин кезінде тамырына қан жүгірткен салалар жайлы әріптесім Ануар Карбозов әңгімелейді. Ол қазір тікелей байланысқа шығып тұр. Ануар, қайырлы күн, қандай ақпаратың бар? Қайырлы күн әріптестер. Иә, расында бүгіннен бастап Алматыда карантин кезінде кейбір тыныс тіршілік кәсіпорындардың тамырына қан жүгірді. Бірқатар кәсіпорындар, азаматтық емес азаматтарға арналған ұйымдар нотариус қызметтері жұмыстарын бастады. Біз дәл қазір Наурызбай ауданы бойынша халыққа қызмет көрсету орталығынан тікелей байланысқа шығып тұрмыз. Бұл жерде бүгіннен бастап жалпы бизнеске арналған азаматтарды яки заңды тұлғалардың қызметтерін орындап жатыр. Дегенмен де алайда халық бұл жерде көп тұр, түсінбеушілікпен көбісі кәдімгі қарапайым халыққа қызмет көрсететін орталыққа келіп өз құжаттарын өткізбекші екен. Бұл туралы бүгін біз Наурызбай ауданы халыққа қызмет көрсету орталығының басшы орынбасары Айдос Айданбеков мырзамен сөйлеспекпіз. Айдос, қайырлы күн. Жалпы азаматтар көп жағдайда қандай мәселемен келіп жатыр? Менің ойымша бір түсінбейтін жағдайлар көп болып жатқан. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Мынау көптеген азаматтарға жаңалықтардан көрсетілді, соцсеттерге жазылды. Барлығы халыққа қызмет көрсету орталығы Наурызбай ауданы только кәсіпкерлерге ғана ашылады деді. Кәсіпкерлерге, ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге, оның ішінде олар договор залога дейді ғой, кепіл келісімін ауыл шаруашылығы бизнесі тоқтап қалмау үшін, жұмыс тоқтап қалмау үшін
үйлері Алматы қаласына болса, келісім шарты Алматы қаласына тіркеу керек болады. Сол сондай қызметтерге біз ашылдық, регистрация договорға жылжымалы мүлік және жылжымайтын мүлік. Олардың доп соглашение делінеді. Дополнительный соглашение тіркеуге тоже жылжымалы и жылжымалы емес мүліктер тіркеуге сол жағдайларға біз ашылдық. Бірақ мынау бүгінгі келіп тұрған халықтың көбісі қандай мәселемен келіп тұр? Халықтардың көбісі қазір келіп тұр өзінің жеке қызметкерлері, қызмет несімен келіп тұр, көбісі келіп тұр, электронды қолтаңба алуға келіп тұр. Ол қазіргі таңда ол қызмет түрі ЕГОВ порталында алуға болады, барлығы қарастырылған. Бұл жағдайда көп халық жаңалықтарды толыққанды қаралмағандықтан осындай халыққа қызмет көрсету қазіргі таңда келіп тұр. Яки менің түсінуім бойынша қарапайым халық емес, тек таңдаулы бизнес түрлерін ғана қабылдап жатырсыздар. Таңдаулы бизнес түрлері агрокредитование дейді, қазіргі таңда сол агрокредитование бойынша қана қазіргі таңда қабылдап жатырмыз қызмет түрлерін. Жақсы, көп рахмет. Әріптестер, енді расында да жағдай түсінбейтін жағдайлар көп болатын секілді. Дегенмен тағы бір еске сала кетейік, бүгіннен бастап шамамен 90 мыңға жуық қызметкер өз жұмыстарына оралды. Оның басым бөлігі негізгі қызмет түрлері бұл нотариус қызметтері, көлік жөндеу орталықтары және азаматтарға арналған ұйым түрлері. Оның өзінде қарапайым халық емес, бизнес өкілдеріне көбірек. Енді бүгіннен бастап тағы құрылыс өз жұмыстарын бастады. Көріп отырғандарыңыздай құрылыс жанданды. Биліктің таратқан мәліметі бойынша карантин кезең-кезеңмен шешілетін болады. Әу баста бүгіннен бастап 90 мың қызметкер жұмыстарына кірсе, екінші кезеңде шамамен 230 мыңға жуық қала тұрғыны қайтадан өз жұмыстарына оралады. Ал үшінші кезеңде шамамен 330 мыңнан астам қызметкер өз жұмыстарына оралып, бұл шамамен мамыр айының соңына қарай болуы тиіс. Ол кезде ірі сауда орталықтары, түрлі ойын сауық орталықтары, сән салондары, тағы басқа қызметтер халыққа толыққанды жұмыстарын көрсете бастайды. Әріптестер, мендегі бар ақпарат осы. Әзірге өзге де маңызды мәліметтермен кейінгі хабарларымызда бөлісетін боламыз. Рахмет, айта кетейін, Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әнуар Карбозов.